Үздіктер үш номинация бойынша таңдалды. Соның ішінде үздік азық-түлік тауарлары номинациясында Жаңа Әлжан серіктестігі өңірге белгілі шалқар суын өндіретін мекеме және жеке кәсіпкер Жақыпова кондитер цехы бар. Байқауда азық-түлік, ауыз-су, ауыл шаруашылық өнімдерін, киім-кешек, тұрмыстық заттар шығаратын кәсіпорындар өз өнімдерін таныстырды. Қандағаш коммерция групп мекемесі нарықта 3 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Шұжық өнімдерінің көптеген түрін өндіреді. Етті жергілікті қожалықтардан сатып алады, жылына 450 мың тонна тауар шығарады. Алайда жергілікті халық бұл кәсіпорынның қазысын, жал-жаясы мен шұжығын тұтына алмайды. Өнімдер Алматыға ғана импортталады. Біздің мекемеміз Қандағаш орналасады. Екі жылдай болып жұмыс істеп отырмыз. Етті өндіреміз, колбасный изделия, деликатес, соны Алматыға супермаркеттерге жіберіп жүрміз. Қазір біздер Магнум мен Рамстормен істейміз. Біздің ең главный клиентіміз солар. Өз кәсібін дөңгелентіп отырғандармен бірге көрмеге бастау жобасының түлектері де өз өнімдерін ұсынды. Бүгінгі ауқымды шара олардың үлкен нарыққа шығуына зор мүмкіндік бермек. Бастау жобасының қатысушыларының бірі Фариза Айбатанова, Әйтеке би ауданынан келіп отыр. Фариза, өз өнімдеріңізді қалай? Мен барлық ұлттың киімнің барлық түрлерін тігемін және сонымен қатар көрпелер, қыз жасауын, ажурный ламбрекендер тігемін, барлық заказ түрлерін қабылдаймын. Биылғы жылы бастау жобасын түлегімін, сертификатымды алдым, бұйыртса грантқа қатысқым келіп отыр. Қазақстанның үздік тауары көрмесінің аймақтық кезеңінің жеңімпаздары басты көрмеде облысты таныстыратын болады. Сонымен қатар олар байқаудың эмблемасын 4 жыл бойы жарнамалық мақсатта пайдалана алады. Гүлнара Жолжанова, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.